Мұхаммед Қонаев. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Адам баласы адал еңбек етіп, соның зейнетін көргісі келеді. Біз үкіметті басқарып тұрған кезде теңдікті ең басты құндылыққа балаушы едік. Ең жоғары қызметте істегендермен қарапайым халық бірдей тұтынушы болатын. Баға әр жерде әртүрлі болмады. Мұның өзі халық сенімділікке алып келді. Айырмашылық аздау болды. Менің өмірім сендердің орташа қызметкерлеріңнен артық емес болатын. Сол біздің амалымыздың ауыр тартуына басты себеп болды. Ешқашан адам баласы байлықтың түбіне жете алмайды. Көзі толмайды. Ең бастысы көңілдің қанағаттылығы. Адам баласына сол керек. Германияда аштық болады, ауру тарайды. Бұлар көгілдір халық, көгілдір қалып біткен еркектердің арасынан спид деген ауру дейді, бірақ ол емес, қотыр соғады, одан кейін іріңдейді, сүйтіп шірейді. Оның емі жоқ, емі табылмайды, бірақ қазақтың жерінде тұр. Бірақ бұлар ізденгенмен қазаққа келе алмайды, өте алмайды. Қазақтың әруағы қазақтың жерін қорғап тұр. Ал енді қазақтың аналары, тамақпен жарсыңдар. Бұны Алланың алдынан қазақтың аналар мүмкіндік берші деп сұрап алған. Ал енді осыған жарсыңдар. Қайырлы күн, құрметті әлеуметті қауым. 12 шілде таң намазынан ақпарат. Атқа мінген, басына тері тымақ, үстіне ықшам тон киіп алған, садақ кезеніп тұрған орташа бойлы өте шымыр, қимылы шапшаң еркек адам көрінді. Бұл кім болды екен деп ойладым. Аламан әскерге ұқсамайды. Әскер болса басына темір дулыға киер еді. Бұл аңшы мерген деген үн келді. Бұл ер адам Арыстан баба ордасында қызмет етіп жүрген өткен өміріндегі амантай екен. Қазақ халқы жабайы аңдарды босқа қырмаған, тек өзінің ататын мезгілі болғанда ғана еті жеуге жарамды киік, құлан, арқар, қоян, қырғауыл сияқты жан жануарлар мен құстарды топтасып жүріп көптеп аулап алған екен. Сол көп мөлшерде ауланған аң мен құстың етін жақсылап қақтап кептіріп алған. Бұл етті ауыл адамдары мал қоңданғанша талғажау еткен. Ал жайшылықта аң мен құсты көптеп атуға, аулауға рұқсат етпеген. Соғыс кезінде жабайы жануарларды тек еті үшін атуға рұқсат еткен екен. Армысыздар, бүгінгі зікір ақпаратта бұрынғы ескі жүрге қарап поезді көрсетті. Оның маңдайшасына бір құшақ гүлді тағып қойыпты. Жақындап ішіне қарасам, дөңгелеп отырған үкі құстарын көрдім. Келесі ақпаратта үлкен арыстан қара өгіздің желкесінен тап беріп, тістеп үстіне шығып, оны құлатып жатқан көрініс болды. Келесі ақпаратта көкірек көзі бітеу, ыдысы лайланған қысас қайтару жүріп жатыр деген сөз салды. Бұл ата жолынан кеткен кісілерге қарата айтылған сөз деп ұқтым. 10 шілде таңғы зікірден ақпарат. Киіз үйдің ортасында ошақта ас пісіп жатыр. Қазақша киімді ата домбыра мен терме айтып отыр. Майлы қожа деп келді. Есен болса екен деп Алладан медет сұранған деген үн келді. Шаңырақтан нұр түсіп тұрды. Аруақты кісі екен. Үйдің сыртында батырдың киімі бар, адам тосып тұрды. Қорғаушысы екен деймін. Майлықожа термелерін оқып, ғибрат ал деген үн келді. Келесі көріністе заманауи үй. Бір топ жігіттер қолдарында шөлмектері бар, үйге кіріп бара жатты. Оларды сыртта қара киімді адам торуылдап тосып тұрған көрініс болып өтті. Рахман Рахим. Таңғы зікірдегі ақпараттар. Салауатты өмір сүріп, бір жақсылыққа қол жеткізе білдім бе? Өзін иірім толқыны көп. Қамыт мойын қысса да төтеп бере аласың ба? Кәрлік мені жеңді деп сылтау айтып ақталасың ба деген көкейге үн келді. Бисмиллахир рахманир рахим. 9 шілде ақшам зікірінен алынған ақпараттар мен көріністер. Тақ көрінді, арқа жағынан ең ұшы жағы қошқар мүйіз болды. Екі жағы құстың қанаты сияқты ағаштан ойып жасапты. Тақта бір хан отырды. Арт жағы күннің сап-сары шапағы шағылысып тұрды. Отырған Шыңғыс хан баба болды.
Келесі көріністе бір бойшаң жас әйелді көрсетті. Үстінде денесіне жабысқан қара көйлек кепті. Етегі тізесіне дейін жырық болды. Ол айнаға қарап өз дене бітіміне мақтанғандай болып тұрды. Келесі көріністе көп кішірек пластмасса ыдысқа топырақ толтырып қойыпты. Үстінен жұқа қаңылтыр қойып, екінші қатар ыдысқа топырақ толтырыпты. Күннің жартысы көрінді. Аспанда аузына үш бұрышты хат қыстырып алған ақ көгершінді көрсетті. Тау бөктерінде құжыған атты әскерді көрсетті. Александр Невский және Солтан Мұхымыт Торайғыров деген көкеге үн келді. Айлы таяғымен үдірі көшкендер, көшкендей күй кешетіндер бар. Қайда барып жаным жай табады деп ұрынады. Кімге жабысса да түбінде өзі амалынсыз ештеңеге қол жетпейтінін білсін. Қазақтың қыздары қатты сыналады. Кемпірлердің кемпірге лайықты болмағандары үйде отырады. Қозғалыс кемпірлікте екенін мойындай алмай өтетіндер жетеді. Дені саудың жаны сау, ауырсаң тазартып алар, аруағың қасыңда болса, Құран бақыстасаң жеңілдікпен әлдилеп те алып шығар. Аруақтары бар, қадірін білмегендер дағдарып жүреді. Көне көз қарияның жоқтығы жаутаңдаған бала етегі жасқа толған қатындар да өз кінәлерін мойындағысы жоқ. Әркім өз айыбын білсе, көп өзгеріс болады. Аспанды қара бұлт торлап, алай дүлей боран соғып жатты. Теңізде осы боранмен бірге толқып, осы толқығанда теңіздегі ірілі ұсақты балықтар бірде көрініп, бірде батып жатқан көрініс болып өтті. Одан кейін аспанда, көкте, бұлттың үстінде дастархан жайылып тұр екен дейім. Ол дастархан жайнамасы сияқты ақ ұзын болды. Жан жағында әскери киімде киініп алған сарбаздар отыр екен. Сарбай ата белгісін беріп, әлгілерге қарағанда көрініп тұрды. Арт жағында асып алған садағы ма, жоқ мылтығыма сондай заттары көрініп атты. Олар да көкте тылсымда ақылдасып бір шешімге келіп жатқан көріністі көрсетіп өтті. Оға рахмет айтты. Серкені көрсетті, жазық даланы көрсетті, кең даланы. Серке, мүйізді серке бастап келді. Соны көрсетті. Жемтікке үйір елдердің ішінен жемтікті жинастырып қойып, ата жолын алға ұмтылтуға атсалысып, өздері арпалысып, үйінде де далада да арпалысып жүрген аналарға беріліп жатқан нені алып жүрген мына ер адамдарға қосылып, ол Рабекімнің ер адамдарға татитын қызметін көрсетті ғой деймін. Сондай болды. Көрсетті ғой емес, солай көрсетті. Таудастың бәрін. Жан серігің домбыра, жаныңда тұр оны да, қолыңа алып черткейсің, сыңғылатып тағы да, бағы тыңды барлайтын, жақсылығын жолдайтын, шертіп тартып бүгінде, келді Манас өзіңе, ауғайсың балам белгісін, төбеден келген төрт кісің, жаныңа жаттап алғын деп, берді ол саған өлеңін, берді ол саған шумақ өлеңін, күн шығыстан келетін, қабарың бар өзіңе, сүйіншімен беретін, сыйын ал бүгін тағы да, қалтарыс пен жолтарыс та қалмасын деп ескерттім. Сыйына бүгін Алланың, сенде балам әліккін, шамам келмейді демегін, шымырдан сирап жүрегің, шынықсаң балам шығасың, төріне бүгін биіктің, шығарады сені әруағың, таңдайың сенің тақылдап, шығарып жырын Манастың, шырқайсың әлі талайлы, төрінде нағашы жұртыңның. Айып пайғамбар,
Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Осы жалған дүние адам баласына тектен текке берілген жоқ. Ұлы жаратушы есепке жүйрік болғандықтан сені осы жалған өмірге жіберді. Адам баласы өзі амалмен тозақ пен жәннатты таңдап алады. Таңдау еркі адам баласына берілген. Мен Алланы таңдадым. Пайғамбар болжамда мені де біліс айналдырды. Алла мені тозақ қылу үшін тартысты. Құдайға тәуба, көрмегенді көріп жүріп тірідей тозақтан өттім. Алланың сынағынан өттім. Шын жүрегіңмен Алланы сүйсең, сол сүйіспеншілік сені барлық қиыншылықтан алып шығады. Пенде сынақ қай жақтан екенін білмейді. Анық Алланы құлымын десең, жаның мұрзының ұшынан шыққанша шыдай бер. Сонда ғана сен Алланың сүйікті құлы бола аласың. Армысыздар ма, бүгінгі зікір көрінісінде қырғыз халқының төрт анасы келді, қолдарында жаңғақ бар, қазақ жеріне кеп шашу шашты. Қырғыз халқына өзің жаңғағына ие болсын, жан жақтан енді осы жаңғаққа сұраныс түседі, деді. Біздің аманатымыз бар, қырғыз халқы ту, бие, жирен қасқа құрбандыққа шалынсын, деді. Қырғыз халқының қазақ үйін әкеп тікті. Мына қазақ қырғыздың мына қазақ үйіне қол өнерімен жасап жатқан осындай айналысып жатқандарға енді сұраныс түседі. Қырғыз халқының осы қол өнерімен айналысып жатқан халқы оянады, деді. Күміс қанның тазаруына, қанның қоюлануына ем. Ғалымдар күмістің қасиетін жан-жақты талдап зерттейді. Қолдан соғылған қазақи нақыштағы күмістің емдік қасиеті өте күшті болады. Күмістің пайдасын білгеннен кейін халықтың күміске деген сұранысы артады. Сол себепті күміс бағасы қымбаттайды. Малға қора салу ерекше сауапты іске жатады. Малға жағдай жасаған адамның бойындағы ауыртпалық малға өтеді. Әрбір үй төрт түлік мал ұстаса, үйде береке болады. Ең болмаса жалғыз ешкі болса да ұстап, соны күту керек. Көп қабатты үйде тұратындар мысық асырау керек. Өйткені жан жануар арқылы тазару күшті жүреді. Адамның бойындағы қара қуаттарды, ауыртпалықтарды мал жануар алып отырады. Адамның бойында жанбаған қара қуаттар көбейіп кеткенде үйде майда жәндіктер қаптап кетеді. Бес уақыт намазды мүмкіндігі келгенше уақытында оқу керек. Уақытында оқылған намаздың сауабы емдік қасиеті мол болады. Бес уақыт намазы түгел емес адамның маңдай көзден ақпарат алуы төмендейді. Зікірден айырылмау керек. Ата жолдықтардың қорғаны зікір. Жатсаң да тұрсаң да зікір тыңдап жүрсең, бой өріс қалыңдайды. Зікір ұйқысыздыққа, жүйкенің шаршауына дем. Тіл көзді сылады, бой өрісті тазалайды. Үйдің де өрісін тазалап, қорған қояды. Көрермендерге арналған столдар артымен теріс қарап тұрды. Онда адамдар болмады. Үй дәлісінде қойдың жүнінен төселінген гілем сулы тамшылап үйдің ішіне қарап тұрды. Қамдау, ерте шетелге жол ашу деген ұғым келді. Маймылдың боршаланған қатып мұздатылған етін үлкен маймылға алып келді. Қазанда май қызып тұрды. Пісірін пісіруге май таяр болып тұрды. Адам лай сылаққа жатып, өзінің ізін қалып секілді қалдырып жатты. Яғни, әр адам не үшін келсе де ізін қалдыру үшін. Кейінің ізі өшіп, кейінің мәңгілік ізі өшпейді. Қара нәсілдердің үйінің қабырғасы айран жайран ашық. Қолпы шашылып жарымай қалған екен. Ескі кетіп, жаңа келеді деген үн келді. Теріден белбау, басында темірі, ұшы екі айрылып жыланның құйрығы секілді екен. Басы тақыр, сақалы бар, шал әрең жүріп бара жатты. Екі иығынан қолы жоқ екен. Лабиринттің ішінде әр әріптер ілініп тұрды. На ладони деген үн келді.
алақандағыдан еш жаққа қаша құтыла алмайсың. Кіретін тесігің, бәрібір баратын жерің бір есік. Жапалақтар үстінде қар секілді ақ ұнтақ түсті. Үлкен ыдыстағы гүлдер өсіп тұрды. Ішінен кішкентай шәйнек ұшып шықты. Яғни, өсімдіктердің өзінің дымқылы жетіп жатты. 8 шілде 24 жыл ақшам зікірінен Бісмілла Рахман Ирахим Қорқыт бабадан сыр бойының әулесі атанып, дария бойынан мекен тапқан Қорқыт баба қоңыр қобыз үнімен тазартып өтті ошақ төрін бүгінде. Ақпен қара айқасып, таразы басын қара басып тұрғанда, тылсымнан бас көтерген бар шаруақ сапқа тұрды тазартуға жер бетін. Бой тазартып, қуат жиып, үнемі қобыз үнін тыңдап, жүректі тазартып алыңдар, үніне жалғанып, аруақтың сырын ұғынатынып түсінер кез болар. Ақжолтай атты ұрпақтың салған зікіріне үн қосып, тылсымдағы аруақ боп, шарықтатып үнін биікке шипасын төгіп жатқанын айтып бір өтейін. Әлемде адамдат баласы сыналып бір жатқанда, көптеген шет елдерде су тапшылығы аштық орын алып, адамдар шығыны көп болар. Астамшылық пен ысырапшылыққа жол беріп, мынау жатқанда әрісіне пендесі жауап берер кез болар. Той топыр садақа да ас далаға шашылып жатқан кезінде, жер бетінде Алланың сыны ауру індет тосын оқиғалар болып бейнеленіп, сары күзін келгенде қиналысқа түсер халқың бар деген үн келді. Біздің елге келе жатқан екі кеме көрінді. Кеменің үстінде түйелер болды. Жер жүк артылған екен. Екі кеме жағаға кеп тоқтап, ішінен араб ұлтының адамдары асығыс түйелерді жетектеп түсіріп жатты. Келесі көріністе үлкен көлдің үсті жарырап жатты. Үлкен самұрық құстың қанатының сусылы естіліп тұрды. Жоғарыдан ұшып келе жатқанда қанаттарынан су тамшылап кетіп барады. Келесі көріністе ақшыл күміс түстес жіңішке мұнара көрінді. Аспаннан бір нұрмен жалғанып тұрды. Сол мұнара тұрған жер дөңгеленіп айналып тұрды. Алыстан ақшыл дөңгелек зат көрінді. Жақындатып көрсеткенде ол тас қол диірмен екен. Қуырылған бидайды салып, бір әйел адам талқан тартып отырды. Келесі көріністе шырын ішетін түбі бар, үлкен рюмкаларға ұқсайтын заттар көрінді. Жұқа сүзгіш тор көздері бар құрылғы екен. Сондай заттар көп қатарынан жерде жатты, ақырын қозғалып тұрды. Одан кейін көріністе үкі көрінді. Көмейін бүркілдетіп отырды. Келесі көріністе далада құратын биік құбыр мен су келетін құдық көрінді. Сол құдықтан су бұрқақ сияқты жалпақ нұрлар жерге жайылып, жер түрленіп жатты. Келесі көріністе егістікте комбайн жүгері орып жатыр. Комбайнның қасында жүк көлігі жүрді. Жүгері бітік шығыпты. Сабақтары судың толқыны сияқты жап жасыл болып толқып жатты. Құрманғазы Сағырбаев. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Адам болып дүнияға келген соң мына өмірде нағыз адам болып қалу парыз. Жалғанды жалпағынан баспай кет. Бір кәсіппен шұғылдан, үш арсызбен дос болма. Қайтсең де талпыныс жасасаң, жаратушы сені бір жерден шығарады. Нота білмейтін менен атақты күйші Құрманғазыны жасап шығарған әрине Алла Тағала. Алласыз мен ешкімде болмай қалар едім. 5 жыл ұдайы нотамен жұмыс істегендерде неге ештеңе шықпайды? Осыны ақылыңа сал да еңбектің түбіне жет. Ізденіс, адал еңбек жетістікке жеткізер. Бұған менің өмірім дәлел. Қазақ әлемде ән күйден ең алдыңғы орынға шығады болашақта.